сәлеметсіздер ме, құрметті көрермен, біздің арнамызға қош келдіңіз. Әлемде және қазақстанда болып жатқан жаңалықтарды біріншілерден болып білу үшін біздің арнамызға жазылыңыз. Видеомыз астындағы лайк және жазылу түймелерін басыңыз, қолдарыңыз кабатолланың қабырғаларына тисін. Біз сізге ең жақсы жеткізуді жалғастырамыз. Ендеше біз бастадық. Желіде сұмдық бар. Ақшамыз қайтарылсын. Атырауда үлескерлер митингке шықты. Толық ақпаратқа ие болу үшін видеоролікті соңына дейін қараңыз. Олар тұрғын үй кешенінің құрылысына салынған ақшаны қайтаруды талап етеді. Митингке шыққандар 2019 жылы Байсынанат, Сарайшық, Қазанат және Family Town тұрғын үй кешендерін салып жатқан Сарайшық Invest Group компаниясымен келісім шартқа отырған. Құжатта үйлер 2021 жылы пайдалануға берілуі керек деп көрсетілген, бірақ тұрғын үй кешенлерінің құрылысы рұқсатсыз жүргізілгендіктен уәде етілген үйлер уақытында берілмеген. Басқа да жаңалықтар білгіңіз келсе, арнамызға жазылыңыз. Құрметті көрермен, сау сәлеметте болыңыздар.